Еліміздегі әрбір жетінші оқушы Түркістан облысында тұратын мектеп тапшылығын жою бағытында ауқымды жұмыс жүріп жатыр. Облыс әкімі Дархан Сатыбалдының тапсырмасымен аймақтағы күрделі ағымдағы жөндеуді қажет ететін білім ұяларының мәселесін шешу бойынша нақты шаралар қолға алынған. Жаңа мектептер қажет елді мекендердің тізімі әзірленді. Еліміз бойынша білім нысаны ең көп салынып жатқан өңір Түркістан. Бүгінде жергілікті бюджеттен 20 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Жыл соңына дейін 13-і пайдалануға беріледі. Оның ішінде 29-ы биыл тапсырылады деп жоспарланып отыр. Өңірде тозығы жеткен білім ұялары көп, талай жыл бойы қордаланған бұл мәселені шешу бағытында жүйелі жоспар жасалған. Білім саласында инфрақұрылымды жақсарту жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Қазіргі таңда 22 мектеп күрделі жөндеуден өтуде. Құрылысқа ауыл ел бесігі бағдарламасы және облыстық бюджеттен жалпы қаржы қаралған. 11 мектеп 1 қыркүйекте ел игілігіне тапсырылып, оқушыларды қабылдайды деп күтіліп отыр.